Европада мерзімдік тұмау өршіп тұр. Соңғы бір аптада жұқпалы індетке шалдыққандар 60%-ға көбейген. Кей өңірлерде COVID пен респираторлық аурулар да күшейген. Бұл денсаулық сақтау саласына салмақ болды. Қазір бізбен Брюссельден әріптесім Нұрсұлу Қасым байланыста. Нұрсұлу, қарт құрлықтың қай елдерінде індетті жұқтыру көрсеткіші жоғары? Мерзімдік тұмау Еуропаның 25 мемлекетінде тіркеліп, күн өткен сайын індеттің таралуы күшейіп барады. Италияда қазір жағдай ауыр, елде тұмауды 3,5 миллионнан астам адам жұқтырған. Польша мен Германияда да соңғы бір аптада 65 мыңға жуық адамнан осы респираторлық вирус анықталған. 55 жастан асқан ересектер мен 4 пен 14 жас аралығындағы балалар арасында індет өршіп тұр. Польша ауруханаларында олардың педиатрия бөлімшелерінде орын тапшы. Францияда да медицина мамандары COVID тұмау жұқтырып ауырып жатқан медбике дәрігерлер жетіспей, жоспарлы операциялар кейінге шегерілуде. Сұхбатты назарларыңызға ұсынамын. Қарт құрлық ауруханаларында жұқпалы індеттермен түскен науқастардың көп болғаны сонша, жатқызатын жер таппай жатырмыз. Жағдай өте ауыр. Сондықтан азаматтар жеке бас гигиенасын сақтап, иммунитетті күшейтпесе болмайды. Эпидемиолог мамандар Рождество жаңа жыл мерекелерінен кейін қаңтарда тұмау мұнан да өршіп, ауруханаға түсушілердің саны көбейіп кетуі мүмкін екенін айтады. Індеттің таралуына тосқауыл қою үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Еуропалық бюросының басшылары халыққа тұмауға қарсы, ковидке қарсы екпе салдыртуға шақыруда. Сондай-ақ Еуропаның бірқатар мемлекеттерінде адам көп шоғырланатын жерлерде тұрғындарға қайтадан маска киюге кеңес беріп жатыр. Әріптес, рахмет.